Өнерді өміріне серік еткен өрендер ерекше мәртебеге ие Астана қаласының құрдастары. Осы қалада алғаш ұйымдастырылған халықаралық Астана Piano Passion байқау фестивалі мол тәжірибе жас ұлғайған сайын жинақталады деген қағиданы жоққа шығарды. Байқаудың жоғары мәртебеге ие екенін 12 мемлекеттен келген жас таланттар орындау шеберліктерімен бір дәлелдесе, Астананың аймақтағы өнер орталығының көшбасшысына айнала бастағанын ұйымдастырушылардың қалтқысыз тірлігі тағы бір дәлелдеді. Ұйымдастыруда бір мүлт кеткен жер болмады. Бұған дейінгі дәстүр сабақтастығын әдемі жалғастыра білген Астана өзінің мәдени тарихында тағы бір белесті бағындырды. Астана Piano Passion сәл тарихқа шегініс жасасақ, ағылшын тілінен аударғанда ол рояльға деген құштарлық немесе пианиноға деген іңкәр сезім дегенді білдіреді. Алайда бәрі әлемдік деңгейдегі атақты Денис Мацуевтің бұл Астанаға деген іңкәр сезімі екенін ешкімде жоққа шығара алмас. Наш дорогой патрон и друг. Бұл идеяны маған шын мәнінде Астана әкімі Иманғали берді. Ол нағыз творчество адамы ғой, қолдады бізді. Өйткені мұндай шараны өткізу оңай шаруа емес. Басқаны қойғанда орасан мол қаржы керек. Мәдениеттің құлдырағаны соншалық, қазіргі заманда ол ешқандай табыс әкелмейді. Табыс тұрмақ көп жағдайда салынған қаржыны ақтамайтыны рас. Осы тұста мемлекеттік қызметкер бола тұра, балалар байқауын өткізуге мұрындық болған, оған алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Это здорово, когда такие высокие люди с такими регалиями, с такими позициями понимают, что нужно проводить именно детский международный конкурс. Денис Мацуев Ресей мен Европа елдерінде өткізіліп тұратын 10 музыкалық байқауға жетекшілік етеді және ол жаңа есімдер деп аталатын жас таланттарды қолдау қорын басқарады. Уақыты шектеулі болса да Астана байқауын қамқорлығын алды. Дәстүрлі байқаулардан ерекшелігі сол, оған қатысушылар шара барысында түрлі концерттерді тамашалап, танымал музыканттардың шеберлік сабақтарына қатыса алады. 7 күн бойы қала Астана Piano Passion ритмінде өмір сүрді десек артық емес. Әйгілі ән мен жыр шеберлердің орындауында төгілді. Ол үшін ең әдемі сахналар, архитектор Николеттидің Қазақстан концерт залы, Норман Фостердің бейбітшілік пен келісім сарайы, Шабыт мемлекеттік университеті дайындалды. Денис Мацуевтің есімі музыка әлемінің әйгілілерін Астанаға әкелуге бір себеп болса, балалар байқауында бола бермейтін қомақты жүлде $50,000 екінші себеп екенін айтпасқа болмас. Это была замечательная идея такой конкурс придумать. И название, мне кажется. Меніңші бұл тамаша бастама тіпті байқаудың Астана Piano Passion деп аталуының өзі тегін емес. Ол бұл ойға бір серпін беріп тұр. Ойлап қараңызшы, қай нәрсені қолға алғанда да алдымен адамда бір құштарлық болу керек. Онсыз бәрі бекершілік. Әнге, музыкаға, өзің таңдаған аспапқа деген құштарлық болмаса, ештеңе өнбейді. Ал Астанаға қатысты айтсам, бұл да тегін емес. Байқау өткізуге толық мүмкіндік беретін барлық жағдай бар. Керемет залдар, қонақ үйлер. Қаланың көркі де ерекше. Маған ұнайды. Нағыз арман мен қиялдан туған қала десем де болады. Ғимараттарында әдемі үйлесім бар. Меніңше бұл Астана жастарының бойында талғамды қалыптастырады. Музыкалы қала оның қала көркіне көрік беріп тұрғаны кеудеңе мақтаныш ұялатады. Действительно есть некая гармония. Город такой, в общем, музыкальный, и приятно, что музыка здесь так уютно себя чувствует. Еще и театр оперы балета. Енді жаңа опера балет театры салынды. Астананы нағыз әлемдік музыка орталықтарының бірдеуге толық негіз бар. Байқауға қатысушыларға тек табыс, әрдайым шабыт тілеймін. Талантты балғындардың көз алдыңда өскені, талантты балалық шақтан олардың нағыз тарланға айналғанын көру ғанибет емес пе? Коротких штанишек вундеркиндов вырастают потом мастера. Астана Piano Passion жұмыс кестесі байқауға қатысушылардың өнер университетінің кең залында еш алаңсыз жаттығуына арнап ұйымдастырылған. Және осы жерде бірінші турда өнер көрсететіндерді таңдау да өткізілді. Қатысушыларға арналып ыстық тамақ пен кофе брейк дайындалды. Конкурсанттар күндегісін кешкілік қазылар алқасының мүшелері Денис Мацуев, Павел Нерсесян және Әубәкіровалардың өнерін тамашалау мүмкіндігіне ие болды. Күндіз оларды түрлі саяхат жасап, Денис Мацуевтің ұстазы, Мәскеу орталық музыка мектебінің мұғалімі Валерий Пясецкийден және Ақыштан келген әлемдегі бірнеше пианистер байқауына қазылық етуші Джон О'Коннордан шеберлік сабақтар алды. Балалар байқауларының бәрінде бар дәстүр бойынша пианистер жас ерекшеліктеріне қарай үш кіші, орта және үлкен топқа бөлініп бақ сынады. Тыңдап болған соң қазылар алқасы кеңесу үшін басқа бөлмеге кетті. Это очень большой праздник. Праздник музыки, и очень радует, что к нам приехали
пианисты, конкурсанты из разных стран. Бұл шынменде нағыз музыка мерекесі болды. Әлемнің әр жерінен бізге саңлақ, музыка тарландарының келуі әрине қуанышты жағдай. Ал қатысушылардың деңгейлеріне келсек, ол да қуантады. Мен айтар едім, мұның бәрі музыка тарланы Денис Мацуевтің арқасында деп. Оның әлемге әйгілі аты біздің елге мәртебелі меймандарды талантты жастарды әкелетін сөзсіз. Бұл жерге келетін жастардың қай-қайсы да жеңімпаз деген атаққа әбден лайық жандар. Таңдау қазыларға да оңай болған жоқ. Жас болса да шетінен талантты кейбіріне қарап отырып, не деген талант мұны тұнып тұрған деген ойға қаласың. Бастысы фестивальдің біздің елімізде өткізілетін қуантады. Өйткені ол арқылы біз өз тарландарымызды, таланттарымызды танытуға мүмкіндік алдық. Және бір ерекшелік бар. Кез келген турда қазақ композиторларының туындыларын орындау байқаудың басты талаптарының бірі. Мұның да жақсы әсері бар деп айтар едім. Мен үшін жалпы кез келген өнер адамы үшін өз жүрегінен шыққан шығарманы жоғары деңгейде асқан шеберлікпен басқа елден келген талант жанның орындауы арман. Сол арманның көз алдыңда орындалғаны қуаныш сезімін ұялатады. Бұл үгіт-насихаттың жаңаша сипат алуы десем де болады. Ұзағынан сүйіндірсін деп тілеймін. Большой эффект. Мне очень приятно, что звучит музыка наших композиторов, звучит в очень хорошем исполнении, о котором могли бы мечтать любые авторы. Удивительная архитектура, все это очень необычно и, конечно, поражает воображение. Кроме того, само место фестиваля... Оно... Ерекше архитектура теңдессіз, мұның бәрі адам қиялын алыстарға жетелейді. Бұған қоса байқаудың өтіп жатқан жері және оған мемлекеттің ауыр жүгін арқалаған. Бос уақыты жоқ, лауазым иелерінің қатысып, демеу білдіруі және қуантады. Жауапкершілік жүгі ауыр дегенмен, бұл тек байқау ғана емес қой, бұл фестиваль, демек мереке деген сөз, сонысымен ұнайды. Атмосфера шынымен де ерекше. Жан ләззатына бөлінбеу мүмкін емес. Классикалық өнердің ерекшелігі де осында. Бұл дәстүр бізге дейін де, бізден кейін де жалғаса береді. Біз тек соған көпір ғана болуымыз керек. Ең бастысы өз өнеріңді көрсетудің бұл ең оңай әрі тиімді жолы. Тек бар күш жігеріңді аямай жұмсасаң ғана болғаны. Осындай мүмкіншіліктің барын сезіну бұдан асқан қандай бақыт болуы мүмкін? Перед организаторами концертов. Главное показать свой максимум. Это прежде всего победа над собой, ничего приятнее нет. Фестиваль маэстро Мацуев жетекшілігімен Астана мемлекеттік симфониялық оркестрінің және жаңа есімдер қоры стипендианттарының сүйемелдеуімен оркестрмен орындалатын Рахманиновтың фортепиано арналған екінші концертімен басталды. Сөз жоқ, бұл осы бастаманың ең бір ұмытылмас шағы. Денис кешті жүргізушілердің бастамасын іліп әкетіп, байқауға қатысуға келген 30 өренді сахна төрінде өзі жетелей таныстырды. Бұл 140 ұсыныстан видео іріктеу арқылы таңдалып алынған ең таланттылары бар. Өте үлкен әрі кәсіби тұрғыдан жоғары байқау. Қазылар алқасының мүшелері әлемдік деңгейдегі таланттар. Сондықтан жақсы өнер көрсетсем деп ойлаймын. Мына жерде ахуал қатты ұнады. Бір-бірімізге бауыр сияқтымыз. Құрмет ерекше. Астана жаңа қала сәні мен салтанаты келісті. Здесь очень красиво и очень чисто, не то что у нас. Маған бәрі де ұнады. Сәнді қала мұнтаздай. Мәскеудің өзінде де мұндай тазалық жоқ шығар. Қазақ музыкасы әсіресе күй мен әфсаналар ұнады. Күй ойнағанда жүйткіп келе жатқан ат көз алдыңа елестейді. Ал әфсанада сағым дала ойға оралады. В пустыне. Музыка менің өмірімнің сәні, осыған көз жеткіздім. Жан таныңмен беріліп ойнағанда көрермен сені қабылдайды. Бұл жердің көрермен ерекше. Зейін қойып тыңдайтын орта сирек қазір. Астанада маған алдымен университеттің ғимараты ұнады. Қонақжайлылық ешбір жерде жоқ қой мұндай. Қалай ұйымдастырылған бәрі сағат тілінде уақытында басталып, еш кідіріссіз өтіп жатыр. Жас музыкантқа ең керегі сананың тазалығы. Саусақтардың үйлесімдігі, жүректің жылылығы, жақсы педагог, күнделікті жаттығулар және аздаған бақыт деп. Мұның бәрін осы жерден көргеніме бақыттымын. Бағдарламаның басты талабы бірінші турда полифония, соната, күрделі пьеса немесе этюд және бір қазақ композиторының шығармасын орындау міндетті. Бұл шартты қазылар алқасы мүшелерінің айтуынша барлық талапкер мүдірмей орындады. Дәл қазіргі заманда осы деңгейдегі байқау өткізу оңай емес. Жарнамасы жақсы, сондықтан біз үшін бұл елімізді Астананы әйгілеудің тағы бір жақсы мүмкіндігі.
Оған қоса музыканың осы бір элитарлы жанрын насихаттауға жол ашады. Бала болса да, бұл байқау олар үшін жай сахнаға шығып ән айту емес, бұл күрделі өнер. Баланы 3-4 жасынан баулу керек. Балалық шақты ұмытасың мүлдем. Таңдау да оңай болған жоқ, шеттерінен талантты. Баға беруде оңай емес қой. Бала қалалардың әкімдері көрсін, фортепиано байқауларын қалай ұйымдастыру керектігін. Меніңше, дәл осы байқаудай қылып өткізу енді қиын шаруа түсініп тұрмын. Мен арнайы қасымдағы әріптестерімнен сұрадым. Сіздер мұндай байқауды бұрын-соңды көрдіңіздер ме деп? Жоқ деген жауап алдым. Мен де көргем жоқ. Бірінші сайыстың нәтижесі шыққан бетте шарт бойынша финалға өтпеген талапкерлер үйлеріне қайтулары керек еді. Алайда Денис Мацуев оларды алып қалды, және өзімен бірге бір сахнада өнер көрсету құрметіне бөледі. Шын таланттың сольдық концерті болатын күні барлығын тосынсы күтіп тұрды. Қорытынды сайысқа қатыспағандардың гала-концерті ұйымдастырылды. Осылайша Астана Piano Passion жас таланттардың бойындағы талап пен талантты өшірмей, байқауды ұйымдастырушыларға деген олардың алғысын да алды. Балғындар да аянып қалмады. Өздеріне берілген бар мүмкіндікті қалт жібермей, өнерлі өрен екендіктерін тағы бір танытты. Кеш соңында олардың барлығына Астана әкімі мен ұйымдастырушылар атынан сый-сияпат жасалды. Мұның бәрі күтпеген жерден болды. Екінші турдың нәтижесі шыққан кезде мен кейбір балғындардың көзіндегі жасты байқап қалдым. Олар мұның байқау екенін әрине сезіп тұр, бірақ біздің мақсат баланың бағын байламау, талантқа тұсау салмай ғой. Сондықтан мен гала концерт ұйымдастырғым келді. Мен де талай байқауда финалға өтпей қалғам. Мұндай жағда керісінше сенің жігеріңді құметпей, жігерлендіру керек. Соны түсіндіргім келді. Фестиваль байқауды қорытындылай келе айтарым, мына кішкене балғындардың барлығы дерлік үлкен өнер иелері. Олардың талантына келтірер менің ешқандай шүбәм жоқ. Барлығының да болашағы жарқын. Мен оған кәміл сенемін. Олардың болашақта үлкен әртіс болатынына да сенемін. Бүгінгі талпыныстарына қарап, кәдімгі тарлан ойнап отырғанда әсер қалдырады. Тума таланттар десем де болатын шығар. Бұл осы фестивальдің мақсаты нағыз тума таланттарды тани білу. Бағалау да кері қайтарып жіберу де қиын болды. Кім бірінші, кім екінші екенін анықтай алмадық. Сый құрметке қай қайсысы да лайық. Сондықтан үшінші орынды алып тастадық, төрт адам екінші сыйлыққа, екі адамды бірінші сыйлыққа лайық деп таптық. Бірақ бәрі де үзеңгілес, бәрі де бірдей. Бұл шешім бізге оңайға соқпады. Именно каждый, повторяю, имеет огромные шансы стать большими музыкантами, потому что по их игре сегодня уже можно это судить, как о больших артистах. Даже о малышах, которые выходили и играли настолько трогательно, тонко и непосредственно, как будто это играл уже большой артист. Это главный итог нашего фестиваля, конкурса. Безумно сложно оценивать, безумно сложно кого-то отсеивать, безумно сложно распределять премии, особенно в младшей группе, потому что уровень был такой высокий, что сказать, кто вторая, кто третья, кто первая премия, мы не присудили третьей премии. У нас 4 вторых и 2 первых, потому что уровень был высочайший. Все шли вот так просто рядом и... Қазылар алқасының мүшелері АққШ, Бразилия, Ресей, Қазақстаннан жинақталған тәжірибелі педагогтар, орындаушылар мен халықаралық байқауларға баға беретін төрешілер. Олардың барлығы да Астана Piano Passion-ның балалар байқауы болса да жоғары деңгейде өткізіліп отырған бір ауыздан құптады. Мен бұл жерде әр минут сайын таңданып, әр минут сайын тамсанумен жүрмін. Бразилияда біз шыны керек Қазақстан туралы да, Астана туралы да аз білеміз. Талай байқауларға барып көріп жүрмін, дәл осы жердегі де бір мінсіз ұйымдастырылған шараны көрмедім десем де болады. Ештеңені де сырт қалдырмаған, жан жақты ұйымдастырылған. Байқау өте жоғары деңгейде өтті. Әрі концерттерді тамашалауға келгендердің де музыканы қаншалықты сүйетіні көрініп тұр. Сіздер мәдениетті дәріптеуде тамаша үлгі көрсетіп отырсыздар, ал мен өз тарапымнан Астана насихаттауда қолымнан келгеннің бәрін жасаймын деп сіздерді сендіргім келеді. Қай елге де бұл үлгі. Таңдау жасау қай кезде де күрделі, әділетті болуға тырыстық. Өйткені қатысушылардың барлығы да талантты, бірақ араларында музыкалық жағынан да, адами тұрғысынан алғанда да болмысы ерекше тума таланттар бар. Мұндай жандардың болашағы жарқын. Финалистер үшін жеңістің шыңы екінші турда симфониялық оркестрмен ойнау құрметі болды. Өйткені бұл пианистің қаншалықты дайын екендігін көрсететін кемелдігін білдіреді. Очень рад, что я участвую в этом проекте. Я просто
Осындай жобаға қатысу мүмкіндігін алғаным үшін қуаныштымын. Финалға 17 өрен шықты. Бұл, білесіз бе, кәдімгі жауқар іспетті. Әр қайсынан бір сәуле таралып тұрғанда әсер береді. Араларында жас шағынан тіпті кішкентайлары да бар. Сенеріңді де сенбесіңді де білмейсің. Бұлар қалайша 9 жасында Гректің концертін ойнайды екен деп таң қаласың. Қай уақытта үлгеріп жүр деген сауал мазалайды мені. Байқау туралы айтар болсам, бұл енді үлкен оқиға. Жан жадыратар оқиға. Осынша талантты балдарды көргенде қуаныш бойыңды кернейді. Кәдімгідей марқайып қалады екенсің. Қала басшылығына, маэстро Мацуевқа біздің қаламызда осындай шара ұйымдастырғанына ерекше алғыс айтқым келеді. Астана мәдениетін тағы бір шыңға көтеру үшін бұл керек. Бұдан соң Астананы нағыз мәдени Астана демеске ләжің жоқ. Конкурс вот этими талантами столько наполнен, столько богатости в этом, знаете, что прямо я, знаете, я получаю такое удовольствие, которого я, наверное, даже не мечтал. Я очень хочу сказать огромное спасибо нашему руководству города, сказать спасибо маэстро Мацуеву, то, что он нас привез и сделал такой конкурс у нас в Астане. Это просто событие невероятное, я думаю, то, что для развития культуры нашей столицы это самый важный момент. И я думаю, то, что после этого это будет действительно Астана как культурная столица вырастет еще больше. Халықаралық байқаулардың интернеттегі онлайн трансляциясы әлемде дағдыға айналған, бірақ ол Қазақстанда бірінші рет қолға алынып отыр. Жоба күтпеген жерден жетістікке жетті десек болады. Байқаудың интернеттегі нұсқасын 100 мың адам қараған. Онлайн трансляция Астана Piano Passion байқауын мейлінше ашық та жариялы түрде өткізу үшін ұйымдастырылды. Слов нету, потому что мұндай тамаша жеңіспен аяқталады деп күтпеген едім. Шынымды айтсам, не айтарымды өзім де білмей тұрмын. Шыны керек, қалай болады деп қобалжыдық. Өйткені бұл фестиваль байқау ғой. Енді міне бәрі өтті де кетті. Және ол биік деңгейде өтті. Ризашылығымды білдіргім келеді ұйымдастырушыларға. Астанада да, Қазақстанда да, әлемнің әр жерінде бәрі осы байқау туралы айтады. Маған хабарласқандар да, хат жазғандар да көп болды. Олардың әрқайсының өз жеңімпазы болды. Мұның бәрі енді бір ғана байқаудың аясында қалып қоятын әңгімелер емес. Қазақстанның ішінде болсын, Ресей мен Европада да, ақшта да қазақстандық байқау туралы сұрастырып біліп жатқандар бар. Көбісі концерттердің онлайн трансляциясын көрген. Ол да тамаша ұйымдастырыла білді. Көп рахмет. Музыканы сүйетін адамдарға Астанада өтетін келесі байқауларға келіңіздер деп тілек айтам. Бірінші халықаралық Астана Piano Passion байқау фестиваліне қатысушылардың барлығы ендігәрі Денис Мацуев пен жаңа есімдер қорының қамқорлығында болады. Олардың арасында алматылық Санжар Әлі Көппаев та бар. Ол қазақстандық жалғыз лауреат және қатысушылардың арасындағы ең жасы. Талантты балғынға екінші премия мен Астана әкімінің және Денис Мацуевтің жеке сыйлықтары бұйырды бұл жолын. Мен осы конкурсқа қатысқаныма өте-өте қуаныштымын. Алға Қазақстан. Этот первый международный конкурс, это, конечно, для нас такое крупное событие, вообще для Казахстана, для Алматы, для наших вот этих больших школ. Я говорю, такое впервые, и здесь мы... Бірінші халықаралық байқау бұл әрине Қазақстан үшін де, Алматы үшін де, біздің мектептеріміз үшін де ірі ауқымды шара. Бұл бірінші рет өткізіліп отыр ғой, және біз бұл жерде тек таланттарды ғана көрдік. Балалардың барлығы да талантты, бірінен бірі өткен саңлақ. Соңғы сайысқа өтпей қалғандарының өзі маған ұнады. Біз Санжар екеуміз әрине қуаныштымыз. Байқаудың ұйымдастырылуының өзі жоғары деңгейде өтті. Дегенмен біз үшін ең бастысы балалар. Осыншама тамаша музыка тыңдау мүмкіндігі бізді тек алда үлкен жетістіктерге жетелейді. Мен оған сенемін. Байқағанымыз бізге мұндай байқаулар жетіспейді екен. Балаларға жетіспейді. Олардың өсіп өнуі үшін қаршадайынан сахнада өзін қалай ұстауы керек. Сондықтан осындай байқаулар көптеп ұйымдастырылса дегіміз келеді. Талантты балалардың елімізге жиі келгенін қалаймыз. Вот они вот сегодня посмотрели, он сам удивляется. Все вот, ну, просто артисты, маленькие артисты. Өз елінің намысын жыртып, осындай салихалы сахналарға келіп, өнер көрсетіп жүрген қаршадай таланттардың Астана туралы жақсы пікір білдіруі, әрине оған біз тоқмейілсімеуіміз керек. Олардың бір қатар үшін бәлкім бұл үлкен өмірдің алдыңғы алғашқы баспалдақтары шығар. Бәлкім сан алуан сый құрметтің бір шығар. Әйткенмен Астана олардың әр қайсының жүрегінде мәңгі сақталары сөзсіз. Бұл таланттардың бәрі болмағанымен бір қатары әлі жарқырап жұлдыз болар хақ. Сондықтан 12 елден келген болашақ жұлдыздардың жанған жері осы
Қазақстан екенін аусыз. Маған бұл жерде қабылда ұнат, адамдарда қонақ жай, жайылы өте тамаша, бір-біріне әсте ұқсамайтын ғимараттар көздің жауын алады. Ал байқауға келсем, атмосфера ерекше, қазылар алқасының мүшелері нағыз кәсіп қой мамандар. Маған кетер алдында бәрі айтты, Қазақстанда өте қонақ жай халық тұрады деп. Дәл мынадай болады деп ойламасам керек. Музыкамен айналысатындардың барлығына шабыт тілеймін. Поймать свое вдохновение, не отпускать его. Астана шынымен де керемет, қиялдағы қала екен. Тазалығы, табиғаты тамаша, адамдардың бір-біріне деген қарым-қатынасы да сүйсіндіреді. Концерт залғандай кең, акустикасы мінсіз. Талантты балалардың мұншалықты шоғырын бұрын соңды көрмеген едім. Маған ұнағаны бәйтерек бол. Очень понравилось. Шикарный город, красивый. Мынадай қаланы көріп, таң тамаша әсерде тұрмын. Қаланың жас екен естуім бар, бірақ азғана уақыттың ішінде осындай зәулім үйлерді, сәні мен салтанаты жарасқан қала тұрғызуды мүмкін емес деп ойлайтынмын. Ойымның бекер екеніне енді көз жеткіздім. Ұйымдастырушылар да мықты. Қарсы алғаннан жанымыздан табылды. Музыка мен үшін, менің өмірімнің басты мәні. Очень было приятно. Значит, все доброжелательно относятся, как бы. Музыка для меня это жизнь. Да, все, как бы, это главная моя цель в жизни. Қазақстан мен үшін тәжірибе бол. Түрлі ұлт өкілдері, жаңа қала, жаңа мемлекет. Мұның бәрі жаңа әсер берер сөзсіз. Мен сіздің елге ғашықпын десем де болады. Мне очень понравился город, здесь замечательные дома, то есть вообще такая... Мен үшін бәрі таңғажайып, үйлерді тіпті қоршаған орта түгелімен ерекшеленіп тұр. Адамдары да сонда қайырымды көрінді маған. Байқау туралы айтсам, мен бұрын мұндай байқауларға тек өз қаражатыммен баратынмын. Ал бұл жолы бәрі басқаша. Келгеннен құрақ ұшып қарсы алды. Ризашылығымды қалай жеткізерімді білмеймін. Детям повезло, потому что здесь будет атмосфера прежде всего такая. Балалардың барлығының бағы жанды деп ойлаймын, өйткені бұл жерде нағыз творчестволық, достық ахуал орнадым. Алматы консерваториясының ректоры айтқан сөздерге толық келсемін. Қазақтар қонақжайлық тұрғысынан алғанда алдарына жан салмайды. Әлемдік чемпиондар десем де болады. Бұл жерде өскелең ұрпаққа осыншалықты қамқорлық жасалып жатқанын көріп, толқып тұрмын. Әрине, бұл сапар олардың өміріндегі елеулі оқиға екені рас. Кейін талант танылған кезде де алғашқы осындай сапарлар естен кетпейді. Бұл ретте Австралиядан бастап Жапониясы бар, Дания мен Кореясы бар әр елдің талантты жас жұлдыздарын құшағын жайып, бір жерге жинау тәрбиелік мәні бар үлкен іс деп айтар едім. Не станут они какими-то большими музыкантами с мировыми именами, все равно это уже другие дети, понимаете, дети с какой-то такой окрыленной душой. Эмоциямен қобалжуларға толы жан жадыратар музыка мен шөліңді басу сияқты сәттер артта қалды. Қазақстандық жас таланттар үшін бұл үлкен музыка әлеміне шығудың бірден бір мүмкіндігі болса, кәсіби өсу жолында таптырмас жағдай бола алады. Неудачников не существует. Есть только люди, которые... Өмірде бар адамға бірдей мүмкіндік беріледі. Алайда біреулер осы мүмкіндікті дұрыс пайдаланбай, оңтайлы сәтті жіберіп алады. Көп еңбектенген адам ғана түптің түбінде жақсы нәтижеге жетеді. Ол адамды шыңдайды, шың биігіне шығарады. Ол ақиқат. Оқиға өтті, нәтиже қандай? Астана аты сөз жоқ тағы да асқақты. Әлемді аузына қаратты. Мұндай нәтижені пиар саласының кәсіби мамандары да жасай алмас. Осы шара арқылы дүние жүзіне танылған классикалық тарландар санатына бір табан жақындағанымыз ел абыройына абырой қосқаны даусыз. Музыка тілі аударманы қажет етпейді. Ол барша ұлтқа ортақ. Ендеше қазақстандықтар да осы тіл арқылы өз даусын әлем деңгейінде жеткізе алған сияқты.